Никенің шарттары қандай? Неке барысында некеге тұратын ерлі-зайыптылардың мұсылман болуы және ол мұсылман отбасын некелесуінде ислам шариғаты шарт қояды. Қандай шарттар қояды некеде, некелесу үшін? Ал енді бұл екі ерлі-зайыптылардың бас қосу үшін, екі ерлі-зайыптылардың отау құру үшін міндетті түрде ол ата-ананың рұқсатына жүгінеді. Кез келген дүниеде ислам шариғатында ата-ананың рұқсатынсыз ешнәрсе істелінбейді. Ол некеде болсын. Ол жалпы мынау қазір кейбір жастар жихад деп кетіп қалып жатыр ғой. Оның өзінде ата-анасын жылатып кетіп жатыр. Некеде әзіл жүрмейді. Талақта да сондай әзіл жүрмейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисі бар. Алланың алдында рұқсат етілген дүние дейді, халал дүние дейді. Бірақ Алланың алдында ең ұнамсыз нәрсе ол талақ дейді. Бұл Алланың алдында ең ұнамсыз нәрсе. Үйлену, талақ жасау ол ойыншық емес. Ерлі-зайыптылар үйленіп, соған келісім беріп, рұқсат берілгеннен кейін, бірін-біріне мақұлданғаннан кейін, қалағаннан кейін, үйленгеннен кейін ер кісі әйелінің кем қателігі болса, оны жасыру керек. Кемшілігі болса көрместей болу керек. Пайғамбар сосын хадисінде айтады, сен әйеліңнің бір жақсы жаман мінезін көрсең дейді. Әуелі жаман мінезін көрсең, жақсы мінезін есіңе түсір дейді. Сол секілді ол ерлі-зайыптылар деген сөз жалпы бірін-бірі жабушылар деген сөз. Қай жағынан жабушылар? Бірін-бірінің айыбын жабушылар. Бірін-бірінің айыбын жасырушылар. Міне солар ерлі-зайыптылар деген форма шығады сол жерде. Кез келген уақытта қазақ даласында имамдармен кеңесіп отырған. Ерлі-зайыптылар жалпы неке барысында, ертең оның баласы дүниеге келген уақытында, оның некесінде, оның ақтық сапарында бүкіл шараларда кім қатысып отырды? Имамдар қатысып отырды. Сондықтан некені имам қияды. Аллаға шүкір Қазақстан жерімізде, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының барлық аймақтарда, облыс аудандарда барлығында имамдар бар. Некені имамдар қию керек. Имам қиюға құқысы бар. Ал имамды тыңдамай, жеке 2-3 адамды жинап, неке қию ол дұрыс емес.